Күтпеген махаббат. Әңгімеде жесір әйелдің түрмеден шыққан жігітке қалай ғашық болғаны туралы айтамыз. Арнаға тіркеліп, қолдау көрсете отырыңыздар. Туй, мына құрғыр кептелісте бәле болды ғой деп асығып келе жатқан Жәния бір киіп алды. Үлкен шаһардың машиналары да көп. Оның үстіне елдің бәрі жұмыстан қайтып жатқан кез. Бір тоқтап, бір жүріп келе жатқан машинаның рөлін ұстаған оның шыдамы таусылып-ақ отыр. Әупірімдеп кептелістен де шыға салып, көше қиылысынан бұрыла бергені сол-ақ еді, оң жақ тұстан әлде бір нәрсе сарт ете қалды. Жүрегі зырт ете қалған Жәния машинасын кілт тоқтатып, жан ұшырата сыртқа шығып қараса, әлде бір ер адам орнынан тұрып жатыр екен. Аялдамада тұрған жұрт улап-шулап жинала қалды. Қорыққанынан дірілдеп, қалшылдап кетті. Машина бұрылған сәтте әлгі адамды жанап өтіп, құлатып түсірсе керек. Абырой болғанда аман есен.